Сейчас я приглашаю сюда на сцену Замалиеву Алию. Она прочитает стихотворение Резиды Валиевой, которое называется «Твои косы». Хатеримде, мин тышымда сені югалттым, деп қорқып уяндым. Көзім ашсам, тып-тым йоқты ерте. Сен янымда шынды қуандым. Басқан сында көзге қоршысына, ұзын тұлымларың сүткенсің. Тізлеріңе түшкен дұлқынлардан нәқ су қызы болып кеткенсің. Әкөзлерің шынды, шынды үшен. Әлі нешік мұң су қорыйсың. Назлап сүйген түсілі шешлеріңі тұрыйсың да ғаман тұрыйсың. Мен сұқланып сіңа қорап ятам. Қуанышым сыймы ішіме. Шулшақ қолларыңда кенет қойшы көріп, секіріп тұрам. Әйе, есімді. Елге келген бәлі менім үшін сенің шешлеріңнен башланды. Көз алдымда қойы күлті көбік, тұлымларын кесіп ташладың. Опам! Мен фронтқа сіңлім. Әйтірсіңле жер тітіреді кенет, ұтылар серпіп, тұпылар көкіреді. Әйтірсіңле соғыш үйге кірді, сабы көңілім шулай бітіреді. Оңладың мүхеслерімді менім, көкірегіне қысы бұптенсің. Шу, илама, мен бит өзім тілі, ешлерімді ашығып сүрттіңсің. Тын бақшада аңнан таңға қадар, тальян гармон түкті мұңнарын. Ах, мен білем, бұл кеш тальян сенім, тұлымнарын сағынып илады. Ұзатырға сені таң атуға, бүтін ауыл келді жиылып. Сұңғы сөзлеріне еткен шақта кішкегіне тұрдым тұйылып. Жену үшін. Шу женуге еткен ұт ішінде ізлеріңні неше жүйдік біз. Неше тапқыр салқын тұлымларын қойнар ешлер білен үйдік біз. Әлі де болса, сүйлесәлер әгер. Соғышларын соғышлығынан. Көз алдыма келе күлді көбік. Кесіліп түшкен үлкен тұлымы. Я хочу спросить, все ли хорошо знают татарский, все ли поняли, о чем говорила Алия? Поднимите ручку, кто не понял. Тогда сейчас именно для вас Алия расскажет на русском языке, о чем это стихотворение. Это стихотворение о том, как сестра одной маленькой девочки уходит на фронт, и при этом ей приходится состригать косы, украшения любой девочки, и когда они ее вспоминают, они всегда омывают слезами ее косы. Спасибо.